Полиция алдағы күндері қоғамдық көлік жүргізушілерінің жұмысын бақылауда ұстайды. Өңірде автобус жедел алдын алу шарасы басталды. Айта кетейік, өткен жылы қоғамдық көліктің қатысуымен 16 оқыс оқиға тіркелген. Салдарынан 33 адам жарақат алып, екеуі қайтыс болды. Тәртіп сақшылары тұрғындарды мейлінше сақ жүруге шақырады. Жол ережесі бұзылса, дереу хабар беріңіз. Сіздерді қоғамдық көлік құралдарының жүргізушілерінің тарапынан жіберілетін жол қозғалыс ережелері мен жолаушылардың тасымалдау ережелерін бұзу фактілеріне ерекше назар аударуыңызды шақырамыз. Көліктік басқару кезінде темекі шегу, ұялы телефон қолдану, жолаушыларды қоғамдық көлік аялдамаларынан тыс жерлерде түсіру, есіктерді жаппай қозғалысты жалғастыру, кенеттен тежегішті басу, қарсы жолға шығу арқылы көлікті басып озу. Егер сіз осындай бұзушылықтарды куәсі болсаңыз, 102 телефон бойынша хабарлаңыз.